бұған ислам түбегейлі қарсы болатын себебі, адамның өмірі бұл ең қасиетті деп саналған дүние болғандықтан, оған қол сұғуға харам етілгендіктен, оған жаңағы басқа адамдардың араласуы мүлде рұқсат жоқ. Әрине, бұл соғыс жағдайында кепілдікке түскен жағдайда басқа кездердегі шарттар бөлек. Бірақ бейбіт жағдайдағы адамның саудасы бұл жаңағындай адамзатты адамның жанына қарсы бағытталған қатыгездік деп санау керек. Керісінше исламда бұл адамдарды немесе әртүрлі саудаға құрбандыққа түскен, құлдыққа түскен, күңдікке түскен адамдарды азат ету дәріптеледі. Яғни бір адамды азат ету, бір адамды құлдықтан құтқару, жаңара сахара толған алтыннан немесе сахара толған байлықтан артық деген сияқты мазмұндағы дүниелер бар. Бұл нені білдіреді? Адамның бас бостандығы, тәуелсіздігі бұл ең басты дүние. Жалпы исламның өзінің негізгі мазмұны адамның тәуелсіздігіне негізделген. Егер адамның тәуелсіздігі болмаса, басының бостандығы болмаса, Құдайдан берілген бұйрықтарды да орындауға мүмкіндігі болмайды. Сондықтан бұның барлығын жүзеге асыру үшін адам ең бірінші бас бостандығының болуы керек. Ақылы болу керек, бас бостандығының болу керек. Ал бас бостандығына қол сұққан адамдар, ол әрине жаңағы Алланың қойған заңдылықтарына қарсы келген адамдар, ол адамдарды пайдалану. Қазіргі кездегі адамдар мынау азғындықтың деңгейіне түскен кезде осы рухани жаңағы дәрежесін төмендеген, құлдыраған деңгейіне түскен кезде оңай олжа табу, оңай пайда табу деген нәрсені көбірек ойлап кетті. Сол үшін істеу керек, адамдарды тегін пайдалану керек, адамдарды тегін қолдану керек, керек болатын болса оларға билік жүргізу керек, жаңа үкім жүргізу керек, тіпті ол қолынан келмейтін болса олардың жанына қас қылу да қазір адамға түкке тұрмайтын дәрежеге жетті. Бұл өз кезегінде рухани дағдарыстың, рухани құлдыраудың ең төменгі шегі деп айтуға болады.